Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде жаңалықтар сіздермен бірге Рахат Сейітхан. Сурд аудармада Оксана Чечка. Алдымен аңдатпаға зер салайық. Ақордадағы қабылдау. Қостанай облысының әкімі президентке өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысы туралы есеп берді. Отандық медицинаның адамы қаншалықты озық. Облыс әкімінің қатысуымен өткен жиында денсаулық сақтау саласын дамыту мәселесі қаралды. Әскер әліміз, армия абыройымыз. Қостанайда ұлттық ұланның 32 жылдығына арналған салтанатты жиын өтіп, үздік әскерилер марапатталды. Президентке Қостанай облысының былтырғы әлеуметтік экономикалық дамуы туралы есеп берілді. Облыс әкімі 2023 жылдың қорытындысы бойынша өңірдің негізгі макроэкономикалық өсім көрсеткіштерінде 10 динамика байқалатынын баяндады. Атап айтқанда, өңдеу өнеркәсібі 11%, құрылыс саласы 7%, негізгі капиталға салынған инвестиция 8,5%, көлік тасымалы 3%, тұрғын үйді пайдалануға беру көлемі 5% өскен. Құмар Ақсақаловтың мәліметінше, жалпы өңірлік өнімдегі өнеркәсіп саласының үлесі 30%-дан асты. Әсіресе жергілікті машина жасау кәсіпорнында шығарылатын автокөлік модельдерінің қатары көбейіп келеді. Сарыарқа авто өнеркәсіп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылына 30 мың Chevrolet Onix автокөлігін құрастыру үшін құны 23 миллиард теңге болатын инвестициялық жобаны жүзеге асыра бастады. Нәтижесінде 400 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Сондай-ақ Kia машина жасау зауытының құрылысы басталды. Кореялық автоконцернмен бірлескен бұл жобаға 90 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылған. Аталған жоба аясында жылына 70 мың көлік шығарылады және 1500 жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Бұған қоса автокөліктің қосалқы бөлшектерін өндіретін локализациялық орталық салу көзделген. Жоба құны 13 миллиард теңге. Сонымен қатар президентке Қостанай өңірін сумен қамту, әлеуметтік нысандарды салу барысы жөнінде мәлімет берілді. Облыс әкімінің айтуынша, өткен жылы елді мекендерді сумен қамтамасыз ету үшін жалпы құны 21 миллиард теңге болатын 69 жоба қолға алынған. Бүгінде 37 жоба толықтай жүзеге асырылды. Нәтижесінде аймақ тұрғындарын сумен қамту көрсеткіші 86,16%-ға дейін жеткен. Және қазіргі уақытта 347 ауыл таза ауыз су тұтынып отыр. Бүгінде облыста жалпы сыйымдылығы 1980 оқушыға арналған 3 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Облыс орталығында Ай Қостанай оқушылар сарай ашылды. Орталықта 1300 баланың жан-жақты дамуына жағдай жасалған. Бұған қоса 2025 жылға дейін 7500 орындық 9 заманауи мектеп салу жоспарланған. Оның ішінде 8 білім ордасы жайлы мектеп жобасы аясында пайдалануға беріледі. Құмар Ақсақалов мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қазіргі кезде Ақтөбе облысынан Қостанай қаласына дейін магистральды газ құбырын тарту үшін техникалық-экономикалық негіздеме әзірленіп жатқанын жеткізді. Бұл жоба Қостанай өңірінің елді мекендерін көгілдір отынмен қамтамасыз етіп қана қоймай, ірі инвестициялық жобалардың іске асырылуына қолайлы жағдай жасайды. Газбен қамтамасыз ету көлемін ұлғайту бірнеше жобаны жүзеге асыруға, соның ішінде ыстық күйінде брикеттелген темір шығаратын және болат балқытатын зауыттар салуға мүмкіндік береді. Өз кезегінде бұл өңірдің экономикасын жандандырып, жаңа жұмыс орындары ашылады. Кездесу соңында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев облыс әкіміне жылыту маусымын қалыпты режимде өткізу, өңірді газбен қамтамасыз ету жобасын уақытылы жүзеге асыру мәселелерін үкіметпен бірге айрықша бақылауға алуды, сондай-ақ көктемгі егіс науқанына әзірлікті пысықтауды тапсырды. Президентке 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қостанай облысының әлеуметтік экономикалық даму туралы баяндама жасадым. Және де президенттің жолдауындағы көрсетілген барлық тапсырмалары 2024 жылы қалай орындалатынды баяндадым. Президент бірнеше нақты тапсырмалар берген еді. Ең біріншіден ол ауыл шаруашылық саласына байланысты, келесі жылдың көктемгі жұмыстарға байланысты, және де облыстың одан да газдандыру мәселесіне біраз назар аударылды. Азаматтық қоғам мықты болса, мемлекет те мықты болады. Президенттің Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатын бүгін талқылау кезінде осындай ой айтылды. Дөңгелек үстелге Азаматтық альянс ұйымы, қоғамдық кеңес мүшелері, депутаттар, ғалымдар мен қоғам белсенділері қатысты. Жиында мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы мен әділетті Қазақстан қағидаттарын іс жүзінде іске асыру жайы да сөз болды. Көп айтылған пікірлердің негізгісі азаматтық қоғамды дамытып, олардың мемлекетпен етене жұмыс істеуіне жағдай
жасау. Өйткені мемлекеттік органдар да кейде қашып отырады, олар да жауапкершіліктерге көп алғысы келмейді. Қоғам бақылау отырғаннан кейін мынау мәжілісте заң қабылданған қоғамдық бақылау деген заң өте маңызды болып кетті. Енді оны іске асыру керек. Сонан кейін мынау парламенттің бақылауын күшейту керек. 3 миллионнан астам қазақстандық оқыс жағдайға тап болса, алғашқы медициналық көмексіз қалады, себебі маман тапшы. Өткен жылы елімізде 13 мыңға жуық дәрігерлік аймақ жұмыс істеген. Оның 1700-інде дәрігер жоқ. Сенат депутаты Ақмарал Әлназарова медицина саласындағы қордаланған мәселелерді көтерді. Тұрғындар сапалы медициналық көмек аламыз деп, үлкен емханаларға тіркелгенді жөн санайды. Бұл кезектің көбеюіне бөлінген қаржының жоспарсыз жұмсалуын алып келеді. Ал шағын емханалар керісінше құлдырай береді. Сондай-ақ емханалар өздеріне бөлінген қаржының пайдалану мақсатын басқара алмайды. Олар адам емдеуді емес, қаржылық есепті дұрыс беруді көбірек ойлайтын болды, деді депутат. Медициналық ұйымдар пациентті емдеу, аурулардың талдау емес, бекітілген қаражат игерілмегені немесе сызықтық шкаладан асса салынатын айыппұлдарды болдырмаумен айналысуда. 2023 жылдың 9 ай қорытындысы менен қор тарапынан медициналық мекемелерге 16 миллиард теңге қаржылық айыппұлдар салынса, оның 92,5% емханаларға тиесілі. Қазақстандықтардың мәдени деңгейін көтеріп, ұлттық мінезді ұлықтайтын тұжырымдама қабылдау керек. Сенат депутаты Нұртөре Жүсіп үкімет басшысына осылай деп депутаттық сауал жолдады. Былтыр Тәжікстанның жеміс-жидегіне таласқан жұртты көріп, жағамызды ұстаған едік. Дәл жаңа жылдың алдында шоколад шыршасын бір минутта тайпап кеткендерді де көрдік. Осы видеоларды халықаралық пабликтерде мыңдаған қаралым жинап жатыр. Бұл біздің ұлт ретіндегі абыройымызға үлкен нұқсан келтіреді. Таным түсінікті кеңейтуге бағытталған бағдарламалардың нәтиже бермегенін де осыдан көруге болады. Бұл мәселе мұқият көңіл бөлмесек болмайды, деді депутат. Жас ұрпақ тәрбиесі мен мәдени деңгейімізді көтеру мәселесіне мұқият көңіл бөлмесек болмайды. Жабайылық анайылыққа жол ашады. Сондықтан жалпы халықтың, әсіресе жастардың құндылық бағдарларын тереңдетіп, жұртты еңбекқорлыққа, ізденіске, ілім-білімге бет бұруға, әсіресе отбасы тәрбиесі мен мәдени тәрбиеге барынша күш салу қажет деп пайымдаймын. Әділетті Қазақстанды құруда ешкім бейжай қалмауы керек, әсіресе кейінгі буын жағы. Егер әрбір жас өз ісінің білікті маманы болса, сонда ғана біз дамыған мемлекеттердің қатарына кіре аламыз. Президент сұхбатын талқылаған қостанайлық педагогтар мен студенттер осындай пікір білдірді. Қаңтар оқиғасына жылдар бойы қордаланған әлеуметтік экономикалық мәселелер жалпы тоқыраудың билікпен қоғамды аздырып тоздыруы себеп болды. Бұл айтпаса да түсінікті жайт. Қасіретті оқиғаға Қасым Жомарт Тоқаев сұхбатында осындай пікір білдірді. Алаңға жиналғандардың қатарында араңдатушылар да жастар да болғаны анық. Бұл сұхбат өте ауқымды. Көптеген мәселелерді қозғайды. Соның ішінде қоғамда көкейтесті, әсіресе мынау қаңтар оқиғасындағы себептері, экономикалық реформалар және саяси реформалар туралы айтылып жатыр. Бұның барлығы да әрине өте маңызды мемлекет халық үшін. Сапалы білім, ғылым дамуы бұл озық мемлекеттің күн тәртібінде тұрған ауқымды мәселелер деуге келеді. Мемлекеттің әсіресе жастарды заман талабына сай жаңа дағдылар мен мамандықтарды игеруге шақыруы уақыт талабын дәл баса отырып айтылған ой деп айтуға болады. Өңіріміздегі бірден бір жоғарғы оқу орнының аға ұстазы Гүлзия Есқатова білім саласында айтарлықтай оң өзгерістер бар дейді. Қазір әлем жыл сайын емес, күн сайын өзгеруде. Жаңа технологиялар, мамандықтар мен салалар пайда болуда. Жұмысты ұйымдастырудың және басқарудың әдіс тәсілдері қайта қаралуда. Осындай жағдайда жаңа кәсіби дағдыларды меңгеруге және озық білімін тиімді пайдалануға қабілетті жастардың рөлі арта түседі. Ойы ұшқыр жастарымыз болашақты бағамдай алады, әрі дәйекті дамуға ұмтылады. Осы қасиеттер мен құндылықтарды жан-жақты дәріптеу, ұрпақ санасына сіңіру басты борышымыз, дейді ұстаздар. Шерхан Нұрханұлы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.
Тобыл өніріне келген медицина қызметкерлеріне 3,5 және 5 миллион тенге көлемінде көтерме ақы төленеді. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Ерлан Спанов баяндап берді. Төлем дәрігерлердің орналасқан аумағына байланысты беріледі. Сонымен қатар медицина мамандарын тұрғын үймен қамтамасыз ету жұмыстары да жалғасын табады. Өткен жылы өңірге 172 дәрігер келген. Бюджеттен алғаш рет пәтер сатып алуға 683 миллион теңге және 122 пәтерді қамтайтын 7 тұрғын үйді салу мен қайта жаңғыртуға 1,16 миллиард теңге бөлінді. Былтыр әкімдік 67 пәтер сатып алды. 7 құрылыс нысанының ішінен 36 пәтерге арналған 2 үй пайдалануға берілді. Қалған 5 үй осы жылдың соңына дейін қолданысқа берілмек. Бюджет прошлым году составил 108,8 миллиардов теңге. Өңірдің денсаулық сақтау саласының өткен жылға бюджеті 2022 жылмен салыстырғанда 23% өсіммен 108,8 миллиард теңгеге жетті. 2,8 миллиард теңгеге 7 нысанның күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Материалдық техникалық базаны нығайтуға 7 миллиард теңге бағытталды. Жүргізіліп жатқан жұмыстың арқасында кері көрсеткіштер едәуір төмендеген. Нәресте өлімі 24,14%, жалпы өлім жітін 5,7%, қан айналымы жүйесі ауруларынан болған қайғылы оқиға 11%, жазатайым және улану мен жарақаттауынан болған өлім жітім 14,13%-ға азайды. Оң нәтижені арттыру мақсатында облыста 19 дәрігерлік амбулатория салу көзделіп отыр. Мы утверждали бюджет 2023 года. Өткен жылы 6 амбулаториялық емханалық нысанның құрылысы басталды. 4-еуі былтыр іске қосылды. Қостанай ауданындағы Октябр, Әулиекөлдегі Тимофеев, Ұзынкөлдегі Ершов, Федоров ауданындағы Придорожная ауылдарында пайдалануға берілді. Ал Владимиров пен Лисаковтағы Октябр ауылдарындағы қос нысан осы жылдың алғашқы 90-ында аяқталмақ. Биыл облыстың денсаулық сақтау саласына 106 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде материалдық техникалық жарақтандыруға және күрделі жөндеу жүргізуге 5,7 миллиард теңге. Денсаулық сақтауының 17 объектісін жаңғыртуға 600 миллион теңге жұмсалмақ. Айдын Шайгенов, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Қостанайда шала туған шақалаққа резинопатия диагнозы қойылып, дер кезінде ота жасалды. Бұрын мұндай дертке шалдыққан балалар Алматы және Астана клиникаларына жіберілетін. Заманауи жабдықтар енді перинаталдық орталықта және Рудный қаласында пайда болды. Жергілікті дәрігерлер нәтижесінде ретинопатиямен ауыратын науқастарға ота жасай алады. Даяна Досполова 3-ші баласын мерзімнен бұрын босанған. Қазір нәресте өзін жақсы сезініп, белсенді салмақ қосуда. Десе де ретинопатияға шалдыққан нәрестенің жанарына ота қажет. Мен 30-шы аптада босандым. Қызымның есімі Раяна. Салмағы 1660 келі болып дүниеге келді. Қазір оған ота жасамақшым. Қостанайда осындай мүмкіндік пайда болып жатқанына қуаныштымын. Дәрігерлерге де алғысымды айтқым келеді. Ретинопатия тек шала туған шақалақтарда кездесетін көз ауруы. Сырқат тез дамиды. Бірнеше күннің ішінде микрохирургиялық операция жасалмаса, бала соқыр болып қалуы мүмкін. Мерзімнен бұрын туған нәрестелерде осы аурудың бар жоғын тек арнайы диагностикалық тексеру арқылы анықтауға болады, дейді сала мамандары. Бүгінде офтальмолог дәрігер Анастасия Ким 3 бірдей отаны сәтті жасаған. Актуальность вообще этой проблемы. Ретинопатияның қауіптілігі аурудың сыртқы белгілерінің болмауында. Оның ерте көріністері арнайы жабдықты пайдалана отырып, тәжірибелі офтальмолог ғана анықтай алады. Бұрын бұл ауруға күдік болса, белгілі бір белгілер бойынша балаларды Елордаға жіберуге тура келетін. Бұл өте қымбат әрі қауіпті. Өйткені шала туылған нәрестені тасымалдауға құрсақ ішілік жағдай жасау керек. Облыста шала туған нәрестелер арасында ретинопатия ауруы белең алуда. Былтыр Қостанайда 400-ге жуық бала ай күні жақындамай туған. Бұл нәрестелердің жалпы санының шамамен 10% құрайды. Олардың көбіне арнайы жабдықтың жоқтығынан дер кезінде офтальмологиялық операция жасалмайды. Дертке уақытылы ем-дом жасалмаса, сәби қос жанарынан бірдей айырылуы мүмкін. Сосуды сетчатки, они слабо развиты. 16-шы аптадан бастап көздің даму процесі басталады. Ол 42 аптаға дейін жалғасады. Яғни шала туылған нәрестеде сәйкесінше ол даму процесі толық бітпейді. Соның нәтижесінде балаларға ретинопатия диагнозы қойылады. Жыл сайын аймақта 90-ға дейін шала туылған нәрестелер мұндай шұғыл емдеуді қажет етеді. Дәрігерлер жаңа технологиялардың арқасында өсімді азайтуға мүмкіндік бар, дейді. Шерхан Нұрханұлы, Алекс Сытник, Қостанай телеарнасы.
Мемлекет басшысының ауылдық жерде өз жұмыскерлеріне баспана салуға, жұмыс берушілерін шығынын өтеу туралы тапсырмасын орындау мақсатында Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі субсидияның тиісті қағидасын әзірлеп бекітті. Бекітілген ережеге сәйкес ауылда, кентте немесе ауылдық округте жалға берілетін тұрғын үй салған жұмыс берушілер 5 миллион теңгеге дейінгі мөлшерде мемлекеттік субсидия ала алады. Бұл 75-тен 100 шаршы метрге дейінгі тұрғын үй құрылысының шығынын жабады. Субсидия алу үшін жұмыс берушілер қызметкермен 5 жылға еңбек шартын жасасуы, сондай-ақ пайдалануға берілген тұрғын үйге ауыртпалықтардың болмауын қамтамасыз ету қажет. Бұл ретте аумағында жұмыс берушілер тұрғын үйді салуды жоспарлайтын ауылдардың, кенттердің, ауылдық округтердің тізімдерін жергілікті атқарушы органдар айқындай және бекітеді. Аудан орталықтарының және облыс орталықтары моно мен шағын қалалары бар, немесе функционалдық қалалық аудандардың құрамына кіретін 30 шақырымға дейінгі жақын орналасқан ауылдық округтердің тізімдеріне, ауылдарына, кенттеріне, ауылдық округтеріне енгізуге жатпайды. Бекітілген ереже 15 қаңтардан бастап, алғашқы ресми жарияланған күннен бастап, күнтізбелік 10 күннен кейін күшіне енеді. Еңбек министрлігі қандас мәртебесін беру немесе ұзарту ережесіне өзгеріс енгізді. Соған сәйкес өтініш беруші құтты мекен мобильді қосымшасы немесе Қазақстан Республикасының шетелдердегі мекемесі арқылы қандас мәртебесін беру немесе ұзарту мемлекеттік қызмет көрсетуге қойылатын негізгі талаптардың тізбесіне көрсетілген құжаттармен қоса беруге болады. Өтініш берушінің өтініші тіркелгені туралы хабарланып, халықты әлеуметтік қорғау және жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі жергілікті атқарушы органдардың қарауына жіберіледі. Қазақстан Республикасы шетелдердегі мекемелер арқылы берілген өтінішті тіркейді және жергілікті атқарушы органдарға жолдайды. Бұл туралы өтініш берушіге хабарланады. Атқарушы орган өтініш келіп түскен күннен бастап, бір жұмыс күні ішінде ұсынылған құжаттар топтамасының толықтығы мен дұрыстығын тексереді. Ішкі істер органдарының, ұлттық қауіпсіздік органдарының аумақтық бөлімшелері өтініш берушілердің құжаттар топтамасын алған күннен кейін 20 жұмыс күні ішінде жергілікті атқарушы органға оның Қазақстан Республикасының аумағында құқық бұзушылықтар жасағаны туралы айыптаушы мәліметтерді және оның террористік немесе экстремистік ұйымдарға қатысы бар жағы туралы ақпаратты жібереді. Қандас мәртебесін беру, немесе беруден бас тарту туралы шешімді комиссия қабылдайды және хаттамамен рәсімдейді. Айта кетейік, 2023 жылғы 1 желтоқсандағы жағдай бойынша 19476 этникалық қазақ тарихи отанына оралып, қандас мәртебесін алған. 1991 жылдан бастап, республикаға 1 126 000 этникалық қазақ оралды. Көлік жүргізуші куәлігін алу біршама қиындай түсті. Енді жол ережелерін жақсы білетініңізді тексеру үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында тест тапсыру қажет. Теориялықта, практикалықта емтиханға қатысты біршама түзету бар. Заңнамадағы жаңашылдықтармен әріптесім Шерхан Нұрханұлы таныстырады. Енді электрондық үкімет порталы арқылы теориялық немесе практикалық емтихандарда тапсыруға өтініш берерде биометриялық сәйкестендіру рәсімінен өту қажет. Мұнда азамат өзінің жеке басын растай алмаса, ол келесі 6 айда не теориялық, не практикалық емтихан тапсыра алмайды. Егер теориялық емтиханды бірінші рет тапсыра алмасаңыз, ертесіне қайта бақ сынауға болады. Бұл ретте де жолыңыз болмаса, бір айдан кейін үшінші мүмкіндік аласыз. Тағы сүрінсеңіз, 2 ай күтуге тура келеді. Өзгеріске дейін 2 жыл бойы арасына апта салып қайта тапсыруға болатын еді. Күрделенген талаптарға қарамастан емтихан тапсыруға келгендердің бірі Никита Заяц. 18 жасқа толған бозбала жүргізуші куәлігін алу үшін 3 ай тыңғылықты дайындалған. Арнайы автомектепте білім алып, ережелерді жаттадым дейді. Тестке дайындалып келсеңіздер аса қиын емес, десе де түсініксіз сұрақтар бар. Бүгін 32 ұпай жинап, сүрінбей өттім. Қуаныштымын. Енді тек практикалық емтихан қалды. Жүргізуші куәлігін алғаш рет алған қазақстандықтар енді мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында
емтихан тапсыруға өтін бере алады. Және халқа қызмет көрсету орталыға қосымшасы арқылы кезекке тапсырыс беруге мүмкіндіктері бар. Мамандардың айтуынша, бұл ұзын сонар кезекті сондай-ақ келушілердің ағынын айтарлықтай азайтпақ. Бұл внедрена система бронирования. Бұған дейін жүргізуші кандидаттары емтихан тапсырар алдында арнайы халыққа қызмет көрсету орталығына хабарласып, өтініш толтырып, мемлекеттік баж салығын төлейтін еді. Енді азаматтар бұл қадамды үйден шықпай-ақ онлайн жасай алады. Осылайша бейне қоңырау арқылы өтініш жазып, кезекке тұрған клиент арнайы халыққа қызмет көрсету орталығына емтихан тапсыру үшін белгіленген уақытта ғана келе алады. Заңсыз көмек ұсынатын делдалдардың жолын кесу мақсатында жүргізуші куәлігін алу процедуралары міне осылай қатаңдатылды. Мұндай өзгерістер 2014 жылдан бері болмаған дейді сала мамандары. Жаңа заңнама бұған қаншалықты тосқау болады, оны уақыт көрсетеді. Шерхан Нұрханұлы, Алексей Тник, Қостанай телеарнасы. Соңғы күндері ауа райының құбылуына байланысты су айдындарында мұз қалыңдығының деңгейі өзгеруде. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері өңір тұрғындарына мұз бетіне шықпауды ескертеді. Өзен көлдердің маңында бұл күндері балықшылардың қарасы қалын, құтқарушылар бұның қауіпті екенін ескертеді. Мұздың үсті қатқанмен кей жерлері жұқалау, сондықтан сақтық шараларын ұмытпаған жөн. Төтеншеліктер балықшыларға өздерімен бірге ұзындығы 2 метр таяқ пен 12 метрден кем емес арнайы арқан алып жүруге кеңес береді. Ұялы телефоныңыз су өткізбейтін полиэтиленді пакетпен қапталуы тиіс. Ал 19 қаңтарда православ дінінің өкілдері атап өтетін крещение мейрамында барлық күш құрылымдары қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. 19 января все православные мир отмечает крещение Господне. 19 қаңтар күні православие христиандарының крещение Господне мерекесі өтеді. Қостанай қаласы тұрғындарының қауіпсіздік үшін күшейтілген кестеде жұмыс істейміз. Полиция департаменті, жедел медициналық жәрдем бөлімшесі, атқарушы органдар және апаттық медицина орталығының қызметкерлері кезекшілікке шығады. Биыл Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскерлерінің құрылғанына 32 жыл, осыған орай Мирас мәдениет үйінде әскери қызметшілерге арналған салтанатты шара өтті. Кеште еліне адал қызмет атқарып жүрген бірқатар әскери қызметшілер облыс әкімі мен өңір қолбасшылығының құрмет грамотасымен марапатталды. Егемендігін алған уақытта құрылған әскеріміз тәуелсіздік жылдар ішінде мемлекетімізбен бірге есейіп, өздеріне артылған зор сенімді абыроймен ақтап келеді. Әр жауынгер темірдей тәртіпке бой үйреткен, ұлттық ұлан әскери қызметкерлері қысылғанға көмек, жәбір көргенге уақытылы жәрдем берудің үздік үрдісін қалыптастырған. Біздің ұлттық ұлан әскері 10 қаңтар 1992 жылы құрылған, 2014 жылы 21 сәуір күні біз ұлттық ұлан болып қайтадан атын өзгертілдік. Біздің ұлттық ұланның елімізге деген өте көп үлестері көп. Біздің ұлттық ұлан қатарында көп деген батырлар бар, және де ардагерлер бар. Бәріміз бірігіп осы Қазақстанның ел тыныштығының қамтамасыз етудеміз. Мен өзім ұлттық ұланда қызмет етіп отқаныма 21 жыл болды. Мен өзім осы мамандықты таңдағаныма өкінбеймін. Ұлттық ұланның арқасында осында үлкен дәрежеге жетіп, бүгін міне өзімде орталық өңірлік қолбасшылығының қолбасшысынан марапат алынып отырмын. Құрметті менің барша ұландық әріптестерім, сіздерді бүгінгі ұлттық ұлан құрылған күнімен құттықтаймын. Сіздерге, отбасыларыңызға мол бақыт, қажымас қайрат, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өмір тілеген 66-97 әскери бөлімі рота командирінің орынбасары. 2023 жылы Петропавл қаласындағы әскери академияны үздік тәмамдаған. Ұлттық ұлан қатарында 5 жылға жуық қызмет етуде. Оның әр басқан қадамы да айтқан сөзі де нық. Отанымызды күзету үлкен абырой мен асқан жауапкершіліктен тұрады. Ол үшін әскери қызметшінің қарым қабілеті мен жан-жақты білімі сай болуы керек дейді. Адамдар еліміздің конституциясын, еліміздің тәуелсіздігін, адамдардың тыныш ұйқысын, жалпы айтқанда Қазақстан Республикасының бейбіт өмірін күзетіп келе жатқан әскер болғандықтан адамдардың көзқарасы жақсы, көрген жерлерінде күліп қарсылады. Кішкентай балалар көшеде бізді көрсе, мен өскенде әскери қызметші боламын деген үлкен бір андай қызықты сәттер болып тұрады. Қазіргі уақытта алғашқы
офицерлік лауазымға отырғандықтан, абай атамыз айтқандай, сенде бір кірпішті дүниеге тетігін тапта бар қалан дегендіктен, біздің алға қойған мақсатымыз биік, ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жүгініп қызмет етуге әрдайым дайымыз. Ұлттық ұлан әскери қызметшілері жыл сайын мыңдаған тұрғынға көмек көрсетіп, ерге тән істерді еселеп келеді. 32 жылдың ішінде ішкі әскер қоғамның тыныштығын күзетіп, мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін қабілетті құрылымдардың бірегейіне айналды. Ақбота Дүйсенбай, Радион Бабич, Қостанай, телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.